Биыл Оралдағы 4-1-де жоғарғы оқу орнын 7400 түлек тәмамдаған. Осыған орай, қалада жастарды жұмыспен қамту мақсатында бос жұмыс орындарының жәрменкесі өтті. Оған 100 шақты кәсіпорын қатысып, 1800-дей бос жұмыс орнын ұсынды. Шара аясында жас түлектерге түйіндемені сауатты толтыру әрі жұмыс берушімен әңгіме барысында өзін дұрыс ұстаудың қыр-сыры түсіндірілді. Сонымен қатар өз кәсібін бастауға ниетті жастар үшін арнайы семинар ұйымдастырылды. Мындай жәрменкеге екінші рет қатысып жатырмын. Өте дұрыс деп ойлаймын. Жаңағы ұйымдастырылып, өзіме жақын жерлерге жаңағы түйіндемемді тапсырдым. Филология қазақ тілі мамандығы бойынша бітірдім. Министрліктің зерттеуі бойынша қазіргі таңда бізде көбінесе осы Батыс Қазақстан облысында ең қажетті мамандар тізімінде бізде мұғалімдер, яғни математика пәнінің мұғалімдері. Сонымен қатар бізде ауыл шаруашылық мамандары өте қажет болып саналады. Оның кейін қазір бізде қызмет көрсету, яғни жеке кәсіп саласында қызмет көрсетуге бағытталған мамандар өте қажет.